Шығыс Қазақстан облысында тасқынға тосқауыл қою жұмыстары күндіз-түні жүріп жатыр. Әсіресе ең көп зардап шеккен Глубокое мен Шаманайық ауданында құтқару және су сорғылау жұмысына негізгі күштер жұмылдырылды. Қарғын су әуре сарсанға салған елмекендердің тап қазіргі жай күйін бізбен тікелей қосылымға шыққан тілшіміз Олжас Керейханнан сұрап білсек. Олжас, жалпы Шығыс Қазақстандағы жағдай қандай? Рахмет, Мақпал, армысыздар ағайын. Иә, біз әлі де осыдан 3 күн бұрын тасқын су жайылған Глубокое ауданындағы Прогресс ауылындамыз. Қазір бұл ауылда судың деңгейі кешегіге қарағанда 30 сантиметрге төмен түскен. Жалпы аудандағы өңірдегі төтенше жағдай жарияланған 3 ауданнан басқа өңірлерде жағдай тұрақталды. Дегенмен барлық коммуналдық мекемелер күшейтілген жұмыс тәртібінде жұмыс істеп жатыр. Глубокое ауданында 9 елді мекенді су басып, осының салдарынан 184 үйге су кірген, баспаналарын су басқан отбасылар жергілікті мектеп пен әлеуметтік нысандарға көшірілді. Тек осы ауданда 80-нен астам техника және төтенше жағдайлар қызметінен 100-ден астам құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Аудандағы жеке техникасы бар азаматтар, шаруашылық басшылары техникамен қолғабыс жасауда. Тасқыннан болған шығынды есептеу үшін ауданда арнайы комиссия құрылды. Комиссия мүшелері су тасқыны қайтқан соң әрбір үйді аралап есептеу, қаншалықты зардап шеккен есептеп, нақты қорытынды шығаратын болатын. Ал көрші облыстардан және басқа аудандардан да төтенше жағдайлар қызметінің құтқарушылары келіп күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. Біз Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бөлім басшысы Саят Байсалбаевтың пікірін жазып алған едік. Режиссерлардан енді соны берулеріңізді өтінемін. Әр мекемеде, әр өңірде облыстарға көмекке шығу енді біздің бірінші мақсатымыз. Басқа облыстарда осындай жағдайлар су тасқыны болып жатқан кезде қай жерде болмасын бірінші сәтте түскен ақпарат бойынша сразу шығамыз су жақтарға. 3 дана автокөлігіменен 19 адам 15 су сорғыш құралдарымызды алып Подгорный ауылына келіп тұрмыз бүгінгі таңда. Қазіргі уақытта су алған аймақтарға мөшектерге инертный материалды салып сол қорғауларын жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Алматы облысымен қатар оңтүстік Қазақстан және Павлодар облысынан келген құтқарушылар тасқыннан ең көп зардап шеккен Глубокое, Шаманайық және Өскемен қаласындағы тұрғындардың ауласындағы суды сорғызып көмектесіп жатыр. Ал бүгін облысқа Ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин бастаған арнайы үкіметтік топ келді. Олар бүгін ертең тасқынға тосқын жұмыстарымен танысып, апатқа ұшыраған ауылдарды көзбен таныспек. Ал жалпы осы Глубокое ауданына жаңа ғана білдік, облыстық бюджеттен 60 миллион теңге бөлінетін болды. Жаңағы бұл қаражат тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға материалдық көмек ретінде беріліп жатыр. Сонымен қатар жаңағы ардагерлер кеңесі, жаңа Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мешіттері тарапынан да қаржылай көмектер беріліп жатыр. Жалпы аймақтағы тасқынға байланысты ахуалды біз үнемі бақылауда ұстап, сағат сайын ақпарат беріп отыратын боламыз. Мақпал. Соңғы ақпараттармен бөліскеніңіз үшін рахмет, Олжас. Бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Олжас Керейхан.